Биләл Омаров, атамыз Абай ауданы Абрал ауылында дүниеге келген. 1941 жылы Олы Отан соғысына аттанған. 1945 жылы елге оралды. Саржал ауылында мал шаруашылығымен айналысқан. 1986 жылы өмірден озды. Доскин Әубәкір, Абай ауданы Қасқабұлақ өңірінде 1897 жылы туған, 1940 жылы армия қатарына шақырылды. Соғыс жылдарында Калинин бағытындағы ұрыстарда болып, Ржев қаласын жаудан азат етуге қатысты. Осы жолғы ұрыста ауыр жараланып, сол қолынан айырылады. 1943 жылдың мамыр айында елге оралады. Ерлігі үшін 1941-45 жылдардағы Ұлы Отан соғысында Германияны жеңген үшін және бірнеше мерекелік медальдармен марапатталған. 1987 жылы мамыр айында Қасқабұлақ ауылында қайтыс болды. Жағабаев Қасым 1906 жылы Көкпекті ауданы Шұбарши ауылында дүниеге келген. Қатардағы әскер ретінде 41-ші атқыштар дивизиясы, 63-ші армия, Брянск майданында соғысқан. Немістердің тұтқынына түсіп, хабар ошарсыз жоғалып кеткендердің бірі болып саналғанымен, кейіннен босатылып, аман есен отанына оралған. 1978 жылы қайтыс болды. Жағабаев Оразбек 1908 жылы Көкпекті ауданы Шұбарши ауылында дүниеге келген. 1942 жылдан 1945 жылға дейін отан соғысында шайқасып, туған еліне оралған. Отбасын құрып, үш бала сүйгеннен кейін 1949 жылы әскери жарақат асқынып қаза тапқан. Жағабаев Тұрысбек 1919 жылы Көкпекті ауданы Тассай ауылында туған. 1939 жылы міндетті әскер қатарына шақырылып, Түркістан әскери округінде қызмет етіп, 1941 жылы Алматыда жасақталған. 23-ші гвардиялық атқыштар полкы Панфиловтың 8-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының бір ротасына командир болып, Москва түбіндегі шайқасқа қатысқан. Гвардия лейтенанты солтүстік батыс майданының құрамында соғысып, Калининская облысының Новосокольнический ауданының Федерухнова деревня түбіндегі шайқаста 1944 жылы 31 қаңтарда ерекше ерлікпен қаза тапқан. Сол жердегі бауырластар зиратына жерленген. Қайтыс болғаннан кейін Қызыл Жұлдыз орденіне ұсынылып, 2-ші дәрежелі Ұлы Отан соғыс орденіне ие болған. Артында тұқымы қалмады. Жұмағұлов Габдрахман Исатайұлы 1922 жылдың 15 наурызында Зубайыр ауылында дүниеге келген. 1940 жылы желтоқсан айында кеңес әскери қатарына шақырылады. Қазақ халқының Ұлы Отан соғысындағы жеңіске қосқан үлесі зор. Соғыс уақытында Москва түбіндегі Ржев, Великий Луки, Невель, Новосокольский қалаларын азат етіп, Батыс Украина, Брест, Польша, Гданьск, Данциг, фашистік Германияға дейін барған. Соғыстан аман-есен оралып, туған жерінде қызмет етті. Қандай жұмыс атқарса да отанына, халқына адал болды. Ибраев Нұрғалы Аждарұлы 1924 жылы дүниеге келген. Ол 18 жасында 1942 жылы Семей облысының военкомынан соғысқа аттанды. Волховский фронтында соғысты. 1944 жылдың аяғында Мәскеуге НКВД бөліміне ауыстырылды. 1950 жылы аға сержант атағын алып, Қазақстанға аман-есен оралды. Ал 2007 жылы дүние салды. Құсайынов Қалышкен 1916 жылы 16 қаңтарда Аякөз ауданы Ақшатау ауылында дүниеге келген. 1939 жылы 28 қыркүйекте әскерге шақырылып, 1939 жылы 7 қарашада 187 атқыштар дивизиясының бөлімшесінде ант қабылдайды. Әскер мерзім аяқталып, қайтуға айналғанда 1941 жылы 22 маусымда Ұлы Отан соғысы басталып, Марыдан эшелонмен Мәскеуге әрі қарай тікелей майдан даласын аттандырыпты. Қатысқан майдандары Западный фронт, Брянский фронт, Полинский фронт, Забайкальский фронт және тағы да басқалары. Марапаттары: медаль за отвагу, за победу над Германией, за победу над Японией және тағы да басқа марапаттарға ие. 1995 жылы 12 маусымда дүние салды. Умарханов Дүйсенқан 1914 жылы Семей өңірінде дүниеге келген. 1942 жылы майданға аттанып, хабарсыз кетті деген. 69-ші атқыштар полкының 97-ші дивизиясында жаумен шайқасқан. Қызыл ішшілер Товарловская облысы, Полюховский ауданы, Никольский өңірінде 1943 жылы 17-ші шілдеде жерленгенін тапты. Сапарғалиев Төлеген 1921 жылы туған. 1941 жылы Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай аудандық әскери комиссариатының шақыруымен бүкіл одақтық лениндік коммунистік жастар одағының мүшесі 19 жасында майданға аттанды. Ұлы Отан соғысының халықтар ерлігі үшін сайтының деректері бойынша Мәскеу бағытын қорғап тұрған Брянск майданының 8-ші атқыштар дивизиясының 310-ші атқыштар полкының атқыштар ротасында пулеметші болған. Осы сайттың дерегі бойынша бірнеше медальдармен марапатталған. Ең алғашқысы 1942 жылы батылдығы үшін медалі.
1942 жылы шілде айының 9-нан 90 айының 3-не дейін қорғауда болған кезінде көрсеткен ерлігі үшін берілген. Отан соғысындағы Германияны жеңген үшін, Варшаваны босатқан үшін, Берлинді алған үшін сынды марапаттарға ие. Ол 1945 жылы соғыстан қайтқан, ал 1992 жылы қыркүйек айында қайтыс болды. Скаков Данияр 1910 жылы дүниеге келген. Семей қаласынан 1941 жылы Владивосток қаласында әскерге дайындаған. 1942 жылы Москва түбінде әскерге түсіп, артиллерист болған. Москва қаласынан Берлинге дейін жеткен. Бірнеше мәрте Отан соғысы, Қызыл жұлдыз ордендерімен және медальдармен марапатталған. Сұрапыл соғысты жеңіспен аяқтап туған еліне, жеріне, Семей қаласына, отбасына оралды. 1990 жылы өмірден өтті. Смағұлова Нұрсағила 1912 жылы Семей облысы Көкпекті ауданы үлгілі малшы совхозында туып өсті. Жолдасы соғысқа аттанғанда 5 баламен жүріп өзі де бел шешпей ауыр еңбек майданына кірісті. Шөп шапты, сиыр сауды, бұзау бақты, жайлауға мал айдады. Еңбек жетістіктері үшін мақтау грамоталарын, алғыс хаттарын алған. Әкеміз аман келіп, 10 бала тәрбиелеп өсірген тыл ардагері. Сайранов Ергедік Сыдықұлы 1921 жылы дүниеге келген. Соғыста 1941-ден 45 жылға дейін қатысты. Соғыс басталмай тұрып Зайсан ауданынан 1941 жылы мамыр уақытында әскерге кеткен. Ал 1946 жылы майданнан қайтқан. Карельский фронт, Карель майданда соғысқан. Ал 1979 жылы дүние салды.